Қытай армиясы Қазақстанды жаулау үстінде. Алдымен Қытай интернет армиясы қазақ тілді әлеуметтік желіні идеологиялық тұрғыдан жаулауда. Олар Қытайдың қылмысын жуып шаюда. Қытайдағы қазақтардың құқығын қорғап жүрген ұлтжанды азаматтарды жаппай қаралауда. Олардың барлығы фейк аккаунттар қолданады. Достар, енді сіздерге осы фейк аккаунттарды қалай бұғаттаудың жолын үйретейік. Ол үшін алдымен телефондарыңыздан Фейсбукқа кіресіздер, одан төбесінде поиск іздеу деген жерге басасыздар. Іздеу деген жерге басқаннан кейін фейк аккаунтпен кіретін адамның атын жазасыздар. Ол мысалы, олардың бір Талап Бериков жазасыздар. Талап Бериков басасыздар. Шығады адам, люди. Міне Талап Бериков, кіресіздер аккаунтқа, қарайсыздар. Қаралайтын ақпараттар. Төбесіне апарасыздар. Төрт таңдау бар. Добавить, подписаться, написать, еще. Ең соңғы төртінші таңдау, еще үш нүктені басасыздар. Сіздерге қайтадан таңдау беріледі. Біріншісін получить поддержку и пожаловаться на профиль деген жерін басасыздар. Бұл, яғни, осы Facebook парақшаның үстінен арыз түсіру. Және де алдыларыңыздан қайтадан таңдау шығады. Бұл аккаунттың немен айналысатынын, не үшін арыз бергіңіз келетінін түсіндіресіз. Фальшивый аккаунт басасыздар. Отправить, жіберу дегенді басасыздар. Арыз кетті. Егер осылай мыңдаған, жүз мыңдаған адамдар арыз түсіретін болса, бұл Талап Бериков сияқты фейк аккаунттар Facebook бетінен жойылады.